Хей, бәріне сәлем достар, сіздермен бірге Мансур Тока Бока. Бүгін біз сіздермен бірге біз баймыз деген кино түсіреміз, бірінші бөлім. Чик-чик. Ух, наконец-то үйге келдік қой. Ух, шаршап кеттім ғой. Келдіңдер ма? Ой, анау бана бермей душқа түсіп жатыр ма? Я, келдік, келдік. Уф. Көтеріп, көтеріп сен шаршадым ғой. Ой, өзіне сол керек. Кеттік. Кеттік. Есік жабайық. Сумканы қояйық мына жерге. Колясканы мына жерге қоямыз. Телефонды алайын, кеттім. Екінші этажға. Мен үш, мен де үш, мен үш, мен үш. Мен бір, а жоқ, мен екі. Болды, бардым тағы. Кеттік. Уф. Мына жерге қоямын. Мен мынау киімді, ай, иә, осы киімді киемін. Мә, бүгін бір жақ, анау не, не бар, бар емес пе? Не бар емес пе? Ой, анау, нағыл дейтін еді анандай. Той, анау. Короче, мен бүгін подружкамға барам. Бүгін оның туған күні, соған барам. Ал сен бөпе қарайсың. Ой, тағы ма? Я ничего знаю, тағы бағы деген. Тамақ пісірейік. Кеттік үшінші этажға. Неге мені алдайсың, мен айтқандай болмайсың. Егер сенің тәңірің, мен айтқандай болмайсың. Эленор, Леонор, Леонор. Ушок. Ұйықта, ұйықта, үйге ұйықта. Келдік. Кеттік. Кеттік. Есік жабайын. Ей, тоқта. Кел. Қысасың ғой бір күні осыны. Осыдан қыс новыйдан алып бересің. Кет жүр, мен алып бермеймін, мама алып береді. Кет. Мен бір жаққа барып келем. Най-най-най. А, жоқ. Қойшы, барғым келмейді. Отказ бере салам. Осынікі бәле болды, отказ дедім. Мынаны киіп алам. Телефон қарап отырам. Мен тез-тез неге мініп алайын. Сен күн сап-салқанда қалай анандаймен жүрсің мына? Мына футболкамен. Сен де жүрсің ғой мынандаймен. Еще мынандай киіп алып. Күн сап-салқын. Қалай вообще? Мен еще тоңған жоқпын. Ана жерден не істеп көрші, үшінші этаждан кел. Шығшы сыртқа. Мамочки. Салқын екен ғой. Мә, мен үйде отыратын киімді киіп кеттім ғой. Ойлаймын, несіне салқын, үстіме қарамаппын ғой. Мә, аман бол, өлесің сен бір күні. Так, сен де өлесің, түсінің ба, аяқ қолыңды істеп. Мә, мен қуамыз. Еба, мен негізі мынаны кию керекпін ғой. Мә, короче, мен бір жаққа барып келем ғой. А, бірақ ерте әлі, ерте миынан шығып кете береді осындайлар. Шампанский жемей. А, блядь. Все, мызылдамашы сен. Не істесем болады? Давай, ұйықтаймын. Ой, көйлекпен ұйықтамайтын шығармын енді. Шығарым адамдар сияқты. Түн батты. Кис-кис. О, мына ұйқы бермеді ғой адамға. Мә, мен кеттім. Мамаға звондайын. Алло, мама. Алло, қызым, кене бер тез. Жарайды, жарайды. Стоп, стоп, қайда баратсың? Саған айтпайтын шығар мейлі. Мә, мен камераны қосуға ұмытып кеткем. Камераны қосайық. Камера қосайықшы тез. Болды. Нана. Болды. Мен бір жаққа баратырмын, қойшы бәрі. Ол білем ғой жаққа отқан. Атшал. Жіктіңе кетші, мен жіктің жоқ мал. Кетші, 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 қоймай. Уф, мынаны киіп алайық тез. Шафка. Шафка қайда, шафка? Ой, енді шафка жоқ қой. Мен кеттім. Тихо, най. Ау, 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 кім, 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 өлтіріп тастаймын. Най, най, кеттім, кеттім, кеттім. Най, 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 болдың ба? Мен қазір киінемін. Сен бірінші этажға түсіп түсе бер, я, я, мама, я, я, я. Барып бірінші этажға түсе бер, мен киініп алайын. Болды. Анда сүт тұр. О, мен ұйықтап қалған ғой. Масқара. Қандай киім кисем болады? Новыйдан киімдерім қойды, новый, новый. Мынау емес. Той салын. Салын. Мынау, мынау. И все, да? Еще мынау бар. А жоқ. Мынандай бар. Мынаны бүйтіп қоямыз. Мынаны бүйтем, мынаны бүйтем, мынаны бүйтем, мынаны бүйтем, бүйтем. Мынау ұнамайды маған. Мынау да ұнамайды. Мынау вообще. Мынау, ну, нормальный сияқты. А мынау. Ну, так. Мен, короче, ну, мынаны киемін. Болды мен. Мен кеттім. Сумкам бірінші этажда ғой, да? А, иә, бірінші этажда. Мен кетіп бара жатырмын. Давай, давай. Әлі түспедіңіз бе? Иә, сен күтіп тұрмын ғой, мына ашып ашып. Кеттік. Мә, мамша, бізден кимейсің бе куртка? Бәрібір ғой. Жарайды. Телефон салып аламын. Кеттік, жермен шығып кетейік. Кеттік, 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 кеттік. Мә, біз анау қызды ұмытып жатырық. Мә, қазір звондаймын. Ой, мамочки, кім? Алло. Ей, тез шық. Жарайды. Не кисем болады? Бұлар да бір. Сондай кезде шақырады екен бірі. Тез киіп алайық. Кеттім. Телефон алайық. Уф. Шықтым, шықтым, мінім. Мың рет звондадың ғой. Бұл шеш. Кеттік. Қанау, Магнумға соғайық. О, как біз Магнумға барамыз. Магнум дейм, ә? Магнум. Магнум, қайдағы? Магнум. Магнум. Кет магазин барайық. Достар, сонымен біздің видеомыз аяқталды. Осы жерден мен жалғастырам. Давайте, давайте. Бұл бірінші бөлім, екінші бөлім күтіңіздер. Давайте, короче, сөз жоқ бұндай ойынға. Той, мына өшірім.